Сәлем, достар! Ақмарал Қылышбаева, город Мерке. Міне, Көкқайнар ауылы, Шу ауданында Самат ағаның үйіне келіп отырмыз. Самат ағада өте керемет результаттар. Бүгін 8 август, 22 жыл. Сәлеметсіз бе, Самат аға? Жасыңыз қаншада? Қашаннан бастап ішіп жатырсыз және қандай нәтижелер көрдіңіз? Бөлісіңіз, біреуге жәрдем болсын. Жасым 58-де. Бір айдан асты, 10 күндей асты ғой деймін ішкеніме. Жақсы результаттар беріп жатыр. Не деймін, шашым өсті, давлением түсті. Қаншаға бөліп бастап едіңіз? Қаншадан бастап едіңіз? Мен целый іштім. Салмағыңыз? Салмақ түсті еще. Қанша түсті? Көрініп тұр. Енді білмеймін қанша екенін, өлшенген жоқпын, но түсті. Жасыңыз қанша дедіңіз? 58. Ойбу, 48-ге дейін жігіт. Керемет, керемет. Қаншадан бөліп ішіп едіңіз? Қайсысында ішіп Мен жатсыз? целый іштім бас, бірден. Зеленый, фиолетовый, белый? Аха, мына екеуін кешінде, мынаны ертеңгісін іштім. Жандарыңыздағы соседтерден тағы кім ішіп жатыр? Соседтерден Жапсарбай ішіп жатыр. Ой, молодец, ол кісіде де жақсы результаттар бар, иә? Давлениесі бүгін Оныкі де давление, ішпей қалдым деді ғой дәріні вообще. Аха, көрініп тұр. Басында пробный бастап еді, енді алып уже екінші ай, үшінші ай болды. Керемет, аға, рахмет. Әлі алып жатыр. Алам деушілер көп әлі. Рахмет. Все, вперед, аға.